Украинада қиын жағдайға байланысты президенттік сайлау Киевте ұйымдастырылған жоқ. Сондықтан Қазақстанның осы елдегі елшілік қызметкерлері азаматтық борышын өтеу үшін бүгін Варшава қаласына қарай жолға шықты. Киевтен Варшаваға қаласына дейін жол ұзақтығы 12 сағаттан асады. Ал жұма күні Львов қаласында батыс Украинадағы 8 аймақты қамтитын құрметті консулдығының көшпелі қабылдау өтті. Онда 10-нан астам мемлекеттік қызмет түрлері көрсетіліп, Украинада Қазақстан азаматтарының түрлі құжат қиындықтар бойынша сұрақтар қарастырылды. Ал бүгін Львов қаласында коменданттық уақыт аяқталғаннан кейін елшілік қызметкерлері көлікпен Польшаға қарай аттанды. Украинадағы жағдайға байланысты Киев қаласында сайлау учаскесі ашылған жоқ. Осыған орай Дархан Калитаев бастаған 10 шақты елшіліктің қызметкерлері автокөлікпен Польшаға аттанды. Таңғы сағат 6-дан бастап осы жолға шықтық біз Львов қаласынан. Ертең азаматтық борышымызды атқарып, дауыс беріп, қайтадан Украинаға шығамыз.